Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің төл мерекесіне орай Шымкентте журналистер арасында өткен спартакиада мәресіне жетті. Бір аптаға созылған спорт сайысында тілшілер қауымы волейбол, футбол, шахмат, арқан тарту, қашықтыққа жүгіру және бильярд секілді спорттың 6 түрі бойынша сынға түсті. Спартакиадада 200-ге тарта журналист қаламгерлікпен қоса спортты да жетік меңгергенін көрсетті. Командалық ойындарда Қазақстан Шымкент телеарнасы волейболдан бас жүлдені жеңіп алса, футбол ойынында Созақ ауданының тілшілері теңбіл допты тебуде өздеріне ешкім тең келтірмеді. Ал жекелеген сайыстарда ұлттық телеарнаның оңтүстік Қазақстан облысындағы телерепортері Нұрлан Нұрбеков бильярд ойынында жеңімпаз атанды. Ерекше айта кететін жайт, бұл жолға спорт сайыстарына ауыл аймақтағы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері де белсене қатысты. Биыл 10 бұқаралық ақпарат құралдарының арнайы командасы осы бүгін ойынға қатысып отыр. Енді бұның бәрі тек ақпарат құралдарының арасындағы, редакциялардың арасындағы өзара достықты, бірлікті, өзара бір жолдастық, әріптестік, сыйластықты арттыратын шара деп ойлаймын. Сондықтан да мынау алдағы уақытта журналистер мерекесі келе жатыр. Барша әріптесімізді, барша басылымдардың, телеарналардың оқырмандары мен көрермендерін осы айтулы мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Соңғы